Акцияны бастап отырмыз. Қаламыздың бүкіл жастары, әншілер, спортшылар, солар бізді бірден қолдап, біздің акциямызға бірлесіп келіп отыр. Бірлесе көтерген жүк жеңіл дейді ғой, қазақта сөз бар. Бірлесіп отырып, өзіміздің ардагерлерге, не болмаса өзің тұрып жатқан жеріңде, жұмыс істейтін жеріңде шығып, қарын тазалап, көмектесіп отырсаң, нұр үстіне нұр жауар еді. Сегодня запустили челлендж и все вместе приехали поддержать наших стариков, ветеранов, вместе убрать снег и, так сказать, поддержать их. Поэтому, друзья, обязательно поддерживайте, будьте с нами не словом, а делом. Им большое спасибо. У меня такой помощь огромная, они мне помогают. Большое им спасибо. Бір апамыздың есігінің алдын қар басып, шыға алмай қалған екен, соған келіп көмектесіп жатырмыз. Сондықтан әрқайсымыз жан жағымыздағы адамдарға қайырлы болайық. Уважение, почет старшим, помощь, опека младшим. Поэтому давайте, друзья, подключайтесь, и все вместе будем помогать нашей окружающей среде.